Кім мәңгі жасаушы еді жалған барда, мың жасап өмір сүріп қалған бар ма? Қайран дүние, ешқашан тоқтау жоқ сұма жалға. Қимас бауыр, асыл әке, арамыздан сұма жал жұлып әкеткеніне де бір жылдың жүзі болыпты. Бауырымыз Боранқұлов Жақсығали 1966 жылы 26 қыркүйекте Биікжал елді мекенінде дүниеге келді. Әкесі Боранқұлов Мұқан мен анамыз Жанбосын дүниеге 3 ұл, 3 қыз әкеліп тәрбиелеп өсірген қарапайым жандар. Жақсығали 1974 жылы Биікжал орта мектебіне барып, 1984 жылы аяқтаған. 1984-1986 жылдары Совет армия қатарында Семей қаласында әскери борышын өтеген. Әскер қатарынан оралғасын автошкол оқып, еңбек жолын АТФ-1-де бастаған. 1989 жылдан байланыс бөлімінде қызмет жасады. 2006 жылы Мейрамгүл келінімізбен шаңырақ көтеріп, дүниеге Фатима атты қызымыз келді. 2018 жылдан өмірінің соңына дейін Мұқан сервис мекемесінде бас механик қызметін атқарды. 2023 жыл 28 қараша біз үшін аспан айналып жерге түскен күн болды. Бауырымыз бізді тастап келместің кемесіне мініп кете барды. Аспаннан күлген күн түнеріп қара бұлт жапқан күн. Тұңғиық таусылмайтын мәңгілік сағыныш орнаған. Міне, бүгін қимас бауыр, асыл әке өмірден өткеніне бір жылдың жүзі болды. Досқа адал, туысқа бауырмал, қызметте еңбеккер болған қимас бауыр, асыл жар, сүйікті әке біздің есімізде мәңгі сақталады. Өтті кетті зымырап талай жылдар, арқасына қалдырып суық ызғар. Сағынышпен еске алғанда өзіңді, ып-ыстық жас көзге келіп жүрек сыздар. Өмір өтіп, тіршілік жалғасуда, күндер зулап уақыт шіркін алмасуда, дұғадамыз амал дәптер ашылсын, оң жағынан жаныңыз жаннат төрінде, пейіште нұрың шалқысын. Жапырағы жайған бәйтерек, тереңге тартқан тамырым, сезбеппін әке ертерек, жаныңнан ыстық жалыным, сезбеппін әке ертерек, жаныңнан ыстық жалыным. Аху, аху, аху,
Кем үшін көзілмей ат қыздың қанша таңында түсінер кім бар өзіңде сағыныш толы жанымды түсінер кім бар өзіңде сағыныш толы жанымды Gel bupe kat vereyim sana bupe. Gel bayağı kıtırdı bupe. Hoppa. Hop. Burada malı kaç yok batırmış. Ama çok da. Ama uzun süreçte de yani bir şey bakacağız. Мейірімі шашқан жүзіңнен өмірдің ізін көремін әкелік асыл сөзіңнен жолымды тауып келемін әкелік асыл сөзіңнен жолымды тауып келемін ахо ахо